Қазіргі тұрғын үй мәселесі толығымен шешімін тапты. Әскери бөлімге келген офицерлер сержанттарға қалашықтан уақытша баспана беріледі. Басқа жерден жалға алса, ақысы төленеді. Отбасының әрбір мүшесіне төлемдер қарастырылған. Ал еңбек өтілі 20 жыл болса, пәтер сатып алу үшін қаражат бөлінеді. Қазір біздер отбасымызда 3 адамбыз. Үкімет тарапынан біздерге әр отбасы мүшесіне 35 мың теңгеден бөліп жатыр. Біздер сол ақшаны отбасы банкына жинап, әскери баспана жобасымен, бағдарламасымен келешекте үй алсақ деген ойдамыз. Қазіргі күні қарулы күштер қатарында әскерилердің отбасымен жұмыс жөндегі бөлім жұмыс істейді. Осыдан 5 жыл бұрын құрылған қызмет отбасыларда туындаған проблемаларды шешуге, балабақша, мектеп, емхана және тағы басқа мәселелер бойынша көмек береді. Бұндай бөлім ТМД елдерінде алғаш құрылып отыр.